Hey, ассалаумағалейкум достар. Сіздермен бірге Мега Арсен KZ. Бүгін біз не істейміз? Бүгін біз деген шахтер жұмысқа тұратын боламыз. Так, так, так. Негізі былай. Бұл жаңадан ойын емес, жаңадан аты не еді? Майнкрафт. Иә, Майнкрафт. Жаңа Майнкрафт сатып алдық. Так, мына шахтерді аламыз қазір. Жұмысқа тұрғанда бірақ. Ал оның алдында кәдімгі Стив болып тұрамыз. Ал кейін қартайғаннан оқты. Мынау Джейсон ғой. Мә, ашық тұрса да. Так. Джейсон Мә, мына Джейсон сатып алсақ да. Джейсонды қашан қалай сатып алады екен, а? Касса барды ма? Өлтіре берсе ақша аласың. Қой. Я ақша бар ғой. Ага. О, Качокский. Качокский адам бар екен ғой. Е, зомби. Қой берші зомбиді. Кейін қартайғанда осындай боламыз. Қартайғанша жұмыс жасаймыз ғой. Ал. Так, бүйтіп тұрамыз да. Қазір атын ауыстырып жіберемін. Так. Давайте қиын дегенге қояйық. Қиында не істейді? Жоқ, легко. Легко деген не? Жеңіл. Так. Кетті. Ал, мен шахтер болсам деп едім. Бола ма маған? Әрине, әрине, болады, болады. Мә, киіміңді ал. Рахмет. Ал, так, міне киіп алдық. Мен зың ғой, зың шахтермін ғой. Киіп алайық өзімізге. Е, бұғындықтарға алтын керек қой, иә? Сен не істедің? Түсінде қалдым енді. Ал, так, шахтердің жұмысын бастайын. Шахтердің жұмысы. Осылай жүріп, жүріп, ол одан 25 жыл өтіпті. Ух, қанша жыл өтті, мен әлі де жұмыстан шығар емеспін. Қартайдым уже. Қартайып қаптым кәдімгідей. Так. Жұмысымды жасай берейін. 10 минуттан. Ей, кет! Кет! Жолама маған! Ей, жолама, жолама, өлтірем әйтпесе. Жолама, жолама маған, жолама. Қашайын мен. Қаш. Ойбай, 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 ойбай. Солай ол жұмысын тастап далада жүр. Ух. Болды, мен жұмыстан шықтым. Ой, баяғыда жас кезімізде, ай, әп-әдемі болып жүрем, қазір түрім бомж ғой, бомж. Ай, өмір ғой, өмір. Қойш. Мен осы жұмысты тастаймын. Енді өзіме осы жерге бір үй жасаймын. Ал осымен видеомыз аяқталды. Видеоны лайк басып, подписаться деген қызыл кнопка бар, соны басып қойыңыздар. Енді білетіндеріңізде. Чао, какао. Дүдүн.